Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен мен, Темірлан Болат. Мен өзімнің легендарный мопедімді ойнатайын деп жатырмын. В общем, қазір Достық плазаға барамыз бәріміз. Мен деген ішіне кіріп тығылып қалам. Бұл жігіттер сыртта күте тұрады. Телеграмға жазып жіберемін: «Давай, іздеңдер», — деп. И бәрі кіреді да, короче, іздеп бастайды мені. Мен деген любой жерде болуым мүмкін. И кім маған келіп, бірінші келіп қолын тигізеді, сол, короче, мопедті алып кететін болады. Кезінде Чинада осындай болатын. Мүмкін, подписчиктің арасынан дос тауып аламыз. Подписчик кейін анасында. Ал встречама келеді. Бұрын подписчиктердің де Тимаға идея тастап жатырмын, көрдіңдер ғой. Қойш. Кадрды үш рет ауыстырып, Базар жоқ. контентін жасап беріп жатырмын. Мықты. Ол Мықты. подписчикқа қарамайды негізі, адамның өзінің миына қарайды ғой. Да. Иә. Базар жоқ. Базар бар. Осы бала жеңетін сияқты бар ғой, серьезный түрі. Короче, біз барлығымыз Достық плазаға жиналдық. Мен, короче, үстіндегі екі этажда жүремін ғой, ең үстіңгі екі этаж. Если таппай жатсаңдар, түсемін, либо подсказка беремін, короче, телеграмда. Все, онда бастайық. Ассалаумағалейкум, менің атым Нұрболат. Мен де Талғар қаласынан алып келіп тұрмын. Сол мопедке ниеттеніп. Бәріне сәлем! Мен осы Алматы қаласының өзінен келдім, осы конкурсқа қатысайын деп. Менің атым Диас, мен Алматыда тұрамын. Мопед ұтып алу үшін келдім. Жасым 16-та. Всем саламалейкум, менің атым Арман, Алматы қаласынан боламын. Мопед менікі енді, балаға шанс жоқ қой. Короче, бәріне салам алейкум. Менің атым Сойк. Мен 18 жастамын, Алматыдан боламын. Мопедті ұтуға дайын да, дайынмын, в принципе. Ұтамын деген ойдамын мен. Короче, бұның алдындағы видеоларды көрсеңдер, всегда мен ұтып жүремін. Бүгін де мен ұтамын. Болды. Менің атым Алишка, жасым 21-де, Алматы қаласынан боламын. И Темірлан мопедін ұтып алу үшін постараюсь ұтып алуға. И ұтып алғанда пока өзім айдаймын, потом сатамын ба, сатпаймын ба, связьға шығасыңдар ғой, короче. Всем удачи, мне победа деп та. Короче, мен ең үстіңгі екі этажда жүруім керек. Надеюсь, жігіттер менің үстімдегі киімнің бәрін жаттап алды. Оларға көмектессе киімім. Қазір, короче, ең үстіне мінемін да, и бір жерде тығылып қалу керек болып тұр. Білмей тұрмын, қайда тығыламын да. Ең очевидный заттарға тығылмау керек та, қиындау жерге тығылу керек. В общем, короче, осы жерге келдім, осы жерде отыратын боламын. Все, короче, басталды. Енді кім ұтады екен, соны күту ғана қалды. Надеюсь, көріп қоймайды. Мен деген өйстіп басымды түсіріп отыратын боламын. Короче, біз қазір жүгіріп бара жатырмық. Попробуем найти. Үш пен төрт. Скорее всего, ол төртінші этажда жүреді. Короче, Тамерланды іздеу бастады. Но один минус для меня, как для девочки, я не могу заходить в мужские туалеты. Тима! Тима! Зайчик, выходи. Тима, зайчик, выходи, пожалуйста. Енді ол қыздардың туалетіне кіріп кетпейді деп ойдамын енді. Айтасың, Темірлан, табамын сені. В общем, іздеп жатқаныма 10 минут болды. И адам көп, бутик көп, қай жерден іздейсің, кішкене қиындау болып тұр да сол жағы. И заодно бір жағынан түсіріп жіберу де ыңғайсыз, короче, барлығы. Ол адамдар көп жақта жүру керек. Мен өзім солай істейтін едім, өйткені чтобы слиться с толпой. Мен еще зрением жаман да, сол үшін мен іздеу қатты қиын болады. Вы не видели парня в черной футболке? Цикла. Сен тығылатын болсаң, қай жерге тығылатын едің? Я тығылатын жер көп қой мына жерде, е. Жоқ, сен қай жерге тығыласың? Гардеробтарға, например. Здрасте. Вы не видели парня в черной футболке? Спасибо. Тима, сен қаяқтасың, а? Лайк анан сігейін, блядь. Сол қай жерде іздейтінін білмейсің. Каждый, может, бір бутиктің ішінде тұр, может, 140 1040 бутик бар, солардың ішінде біреуінде. Әте, бір қара футболка, қара футболкадағы баланы көрген жоқсыз ба, камера ұстап жүрген? А, рахмет, сау. Менің атым Айбек, Талғар қаласынан келіп тұрмын. Мопед менікі. Мен кірдім да, ең басында бір кітаптар, анау мынау жазылып тұрды. Сол жаққа кіремін, іздеп жүрмін и, бля, таппадым да. И мынаған кірдім и ойлаймын ғой былай, типа, егер іздесем, внимательно іздеймін да, ал бір вообще щельді даже пропускать етпей іздеймін и бірақ кетемін деп ше. Потом тауып алдым, короче. Ай, долбоеб. Атың кім, брат? Айбек, Айбек. Айбек. Айбек, красавчик. Отпын как раз еще 2000 Үйде салмаймын. 2017 Баяғыдан көреді. И былай ғой, жаңа басталған кезде, все, басталды деп жаздым ғой, бәрі жүгіріп кетіп жатыр ғой, асықпай кірдім да и в общем внимательно қарап шықтым и все, тауып алдым, короче. Не айтасың? Мен жүгіріп шықтым, каждый жерді қарадым да, соңынан барып осы жаққа келдім ғой. Бұл жерге тығылады, бля, соңғы орында тығылатын шығар деп ойладым ғой. Да, бүкіл екінші этажды айналып шықтым шеше. Красавчик, бірақ та достойный адам ұтты деп ойлаймын, брат. Я рад. Тиманы тауып алды, бля, шеше. Сука. Я мынадан кейін ішу керек қой, достар, де. Где долбоеб дейсің. Мен өттім ба жанынан? Сен жаңа жанынан өттің ғой. Қай жерінде болдым мен? Ана Шайтилонда. Орындықта отырамын да, короче. И сен бүйтіп өтіп баратсың. Бүйтіп ар жаққа қарап баратсың да, бірақ. Сосын мен, бля, деймін да, бүйтіп кетіп қаламын ғой. Сол, короче, біздің Мериннің кілті. Өзің алып қойсаң болады пока. Кетті ал. Вот немен саттым, кстати. Чисто өзің айдайсың ба? Иә, чисто өзім. Доставкада жұмыс істейсің ба? Чисто өзің айдауға ма? Не, чисто для себя ғой. Все тогда. Видео ұнаса, видео ұнаса не істейміз? Видео ұнаса, обязательно лайк басып, подписаться кнопканы басып кетеміз. Сіздер үшін бір клик, а Темірлан Болат үшін жаңа видео түсіруге үлкен мотивация. Бич, блядь. Давайте лайки нажимаем, подписки нажимаем, братишки. Я вас люблю. Он тоже вас любит. Не айтарымды білмей қалдым да.